Ассаламу алейкум, қадірлі телетамашагерлер. Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің әзіз ықыласметтері. Міне бүгін сіздер менен және бір күнді қарсы алып атырмыз. Отанымыздың азатлығы, паравуан тұрмысы деген түсініклер осы елде жасап атырған һәр бір замаласларымыздың кеуіл төрінен терең орын иеліп атыр десек асыра айтқан болмаймыз. Себебі елімізде үкім сүріп тұрған тынышлық, татулық бұл ең үлкен байлығымыз болып саналады. Демек, сондай көзал диярымыз құшағында бақытлы жасап атырған замандасларымыз менен бірге және бір күнді қарсы алып атырмыз. Тілегіміз, минеттеріңіз жемісі сіздерге бақытлы мәуірділерді әнәм етсін деп, бүгінгі ассалаумы алейкум Қарақалпақстан көрсетуін сіздердің нәзеріңізге ұсынамыз. Мархамат, тамаша етім. Құрметлі тамаша көйлер, студиямыздың мейманыменен таныстырып өтеміз. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Саламат Қалыбек. Студиямызға қош келіпсіз. Әлбетте, сізді өз ықыласметкерлеріңіз бүгін телеэкран арқалы көріп отырғаннан жида қуанышта болса керек. Соңғы уақытларда дүретушілігіңізде қандай жаңалықлар бар? Келін осы сұраумен басласақ. Дүретушілігімізге келетін болсақ, көплеген қосықлар ісленіп атырды қазіргі уақытта. Аранжировщик балалар, шайыр балалар, қызлар, менімен біргелікте композитор ағаларымыз бар. Солармен біргелікте көплеген қосықлар істеп атырмыз. Жақында тайын болғанлары күліп келер ярым мен деген қосық сіленді. Бір өзіме қатты ұнайтын бір қосық. Баратырман мен сағынған ауылға деген бір жақсы қосық дөретілді. Қазіргі уақытта интернетлер арқалы халқымыз нәзерлеріне ұсынылып атыр. Социал тармақларда. Социал тармақларда. Енді құдай қаласа телевидениеге де бір клип сілеу ниетіндеміз. Қайсы шайырдың қалеміне тиесілі? Енді осы Сәрсенбек Жеткербаев деген мәдениет институтында екінші курс оқушы студент бала. Ауылына бара тұрғанда таксиде отырып, ауыл сондай дәрежеде сағынып бара тұрып едім, аға бір қостық жаздым, таксиде кетіп бара тұрып. Демек жол жөнекей жазған қостық? Телефон арқалы отырып, телефонда отырып, жаңағы ауылды тәріпліп, баратырман мен сағынған ауылға, мене келдім мен сағынған ауылға деген сөз қатарлар бар. Сәрсенбек Жеткербаев сөзі Қуат Аметов намасына. Құрметлі достылар, Саламат Қалыбек әлбетте біздің студиямызға өзінің жаңалығыменен келді, таза қосығыменен келді. Осы қосықты сіздерге әнәм етпекші. Осы қосықты қандай қосық екенін өзіңіз тамаша көрерменге айтсаңыз. Мен баста айтқан қосығым Сәрсенбек Жеткербаев сөзіне Қуат Аметов намасына баратырман мен сағынған ауылға деген қосықты айтып берем деп отырды. Олай болса біргелікте тамашалаймыз.
енді көбінше сол Сәрсенбектің қосқыларын кейінгі уақытта көп қосқыларын айтып отырпан. Енді өзім әсіресе көбінше халық қосқыларын айтқаннан кейін енді дастанлардан көп алынған қосқыларым бар. Көбінше сол халық қосқылары сол Сәрсенбектің жазған қосқылары бар. Композиторлар? Композиторлар енді әзір жастар болып қосқыларымызды істеп отырған бір тағаташылы жігіт бар, Әжінияз Қожамбергенов деген. Кейін ұстаз ағамыз Әжінияз Пахрадинов намасына бір қосқыларды аз тайырлап отырпыз. Сол ағаларымыздың композиторлармен бірге істесіп отырмын күнде. Енді қосықтағы саз һәм сөзге сіз қаншалық ықтиял қаратасыз? Бұрыннан келе жатқан қосықтарды өзім қатты сүйіп тыңдаймын, сүйіп айтып қосық, сол қосықтарды жақсы көремін, разы. Саламат, кейінгі уақытлары көп қосықтар үстінде істеп отырсыз, көп қосықтар шығарып отырсыз. Бұны біз интернет тармақтары арқылы көріп отырмыз, естіп отырмыз, клиптер шығарып отырсыз. Енді концерт келе беретін уақытым жеткен шығар, сіз бәрде концерт береді деп естіген едік. Не үшін осы уақытқа шекем Саламат Қалибеков жеке концертін бермеді? Мен сол интернет тармақтарда көп келетін сұрауда сол. Неге концерт бермейсіз? Неге сіздің концертіңізге бізде аз шетте көп жүрген адамдар бар да, мәселен сіз концертіңіздің рекламасын естісек, Поленовный концерт десеңіз, концертіңе барар едік, концертін көрер едік. Үлкен апалар, ағалардан сондай ілтимастар келеді да. Сіз неге концерт бермейсің? Концерт беретін уақытым болды ғой. Көп сұрау береді. Концертке бір рас айтқанда, сәл сол бәрді береміз деп ойласылды. Концерт күнінде де бір де сізде қорқу бар. Қорқу бар. Күшті таярлық керек бар. Күшті таярлық керек бар. Сәл концертті бергеннен кейін ол жауап берушілігі бар. Ол концертті сәл тіптеңе бұлдырып қойсам олам. Жүда үлкен таярлықлар мен жүда үлкен. Финанс шақларына да тура келеді мәселе. Финанс шақларына да енді ол қояғын айтпасаң болады. Қазір осы тарауға кіріп келгеніңізге қанша жыл болды мәселе? Қарабақ мемлекеттік университетін бітіріп 2005 жылы кірдім, 2009 жылы бітіріп, сол уақытта Аму толқыны этнографиялық ансамблі деп айтылатын еді. Сол ансамбліге 2009 жылдан бастап кіріп, үлкен сахнаға шыққаныма 2007 жылдан бастап, 2008 жылдан бастап анық шыққан уақытым, сол үлкен концертлерге шыққан уақытым сол еді. 2007-2008 жылдар. Демек 15 жылдан көп уақыт арада бар. Қайсы қосықтар үстінде клиптер алып отырсыз қазір? Енді қазір Құт Амет мамасына Сәрсенбек Жеткебаев сөзіне «Сенден әсте жырақластым» деген бір қосық бар, сол қосықтың клип істеліп отырды. Алдын айтқан «Баратырма мен сағынған ауылға» деген қосыққа клип басланған жоқ, бірақ оң ойласықлар болып отырды, Құда қалайша жақын арада басылаймыз. Клипті кімдер ме істесіз? Қайсы студияға? Юсіп деген қадырдан досымыз бар, сол Юсіп деген бала кеше кейін шыққан бір екі клиптерімізді Юсіп деген жігіт істеді. Одан алдын Жеңіс деген ініміз бар, сол жігіт бір екі қосықтарымызға клип істеді. Жеңіс, көбінше сол Жеңіс пен Юсіп деген бала істесіп отырған клип жөнінде. Кімдерді өзіңізге ұстаз тұтқансыз? Қайсы қосықшылардан ұлыма осы тарауға байланысты сабақ алғансыз? Ең бірінші қосық айту жолларын, кейін Распевка, сондай қосық айту сабақларын өз ұстазымыз, ұстаз қосықшымыз, Қарбастан қызмет көрсеткен әртіс, Дәрібай Қожамберген бірге тайырланған өзі қосық айту жолларын үйретті, жаңағыдай неде, пианода бірге сабақ өтетін еді, күттей қателессең не, Распевкілерді өтетін еді. Мен одан кейін университетке тапсырып, ол жерде ұстазларымыз Құрманбай Қазалыдин, Толыбек Қожаназаров, Мақсат аға Өтемұратов. Мен Байрам Аманжанов хақиқи ұстазымыз болды. Кішкентайымыздан сол ұстаздың қосықтарын көп естігенмін. Содан кейін сол ұстаздың жаңағы менің жігіт уақытым кішкентайымнан айтатын едім. Содан кейін сол ұстаздар ұстазларымыз деп Мақсат аға Өтемұратов бар. Менің жігіт уақытым сенің қыз уақытың қосығын айтқан уақытта сол Байрам Аманжанов қалай қабылдады? Қабылдағанда мен туысы бір бағым сол әр сол неде берілетін сұрауды ұстазға баруға
Жүрексің бей тұрдым турс. Кейін Мақстаға, тұмас еті Мақстаға, сондай ұстаз бір неге байрамаға мен сіз жақсыз қо, байрамаға бір апарып, бір үлтімас науасын, мен жігіт уақытымыз, ең қыз уақытымыз айта жақ едім. Бір рұқсат алайықса деп, үлтімас еті Мақстаға мен бірге бардық турс. Мақстаға, аға деп барып, сізге ақылық шәкірт әкелдім деп, енді Мақстаға ұстаз деп жүргенде, Мақстаға байрамаға сізге ақылық шәкірт әкелдім деп барып таныстырып, сол қосыпқа рұқсат сұрап, сол пәтсөйерді деп қарап, мен жігіт уақытымды айта жақсам ба сен бұлай деп, ауа деп, содан ұстаз, ұстаз деп, жаңағыдай болды, мен қосығымның бәрі сенгі болам, бәрін айта бер деп, сол уақытта рұқсат беріп жіберді. Енді саламат, сізді саламат Қалибек деп атыңызды шығарған қайсы қосығыңыз деп білесіз? Ұстазымыз Байрам Матчановтың атқарған қосығы Ибрагим Юсупов сөзіне әлеміне тиесілі Құдай берген тұлтықұлып намазына менің жігіт уақытым сенің қыз уақытым деген қосықты айтып шыққаннан басылап, сол қосықтан басылап өз халық танып басылады деп ойлаймын. Келін қазір осы қосықты жалы біз ықыласпентілерімізге ұсынсақ. Мархамат, тыңлаймыз. Ташку десе дәрхал түседі еске, менің жігіт уақытым ау сенің қыз уақытым. Тура самолеттан түстім де кеште, жатақ жайыңыздың ау есігін қақтым. Менің жігіт уақытым ей, сенің қыз уақытым. Гүлшанда ашылған бір таза гүлдей, шырайыңа шырай ау, ау, қосқан екенсің. Хинт қолына түскен асыранды пілдей, үнсіз жетегіңе ау ере бердім мен. Менің жігіт уақытым ей, сенің қыз уақытың. Менің жігіт уақытым ау, сенің қыз уақытың. Рахмет. Қандай бір тәсірлі сөзлер, осындай жалы қосықларды, жалы сахналарды атқарсаң, әлбетте біздің ықыласпентілеріміз қосықшыға болған хүрмет, ізеті бәрібір жоғары бола береді. Дұрыс. Кел, со, жанлы ауазды әмде панограмма ақында сөйлесек. Со, бүгінгінде әнді, әзір сол жалы ауаз қайттан өз күшіне еніп келатырды. Сіздің пікіріңіз қандай панограмма жанлы ауазды? Енді бәрібір халық қазір күнде, мәселен, тойларда, қызметлерде тұрғанымызда қосықларды айтып тұрсақ, сондай дәрежеде қосыққа бір ытыбармен қарап тұратын адамдар табылады ғой. Келеді, саламат, ұсы қосты жиі айттың, жанлы айтып тұрсаң, жанлы айтып тұрсаң дейді да. Енді бәрі халық қазір күнде фонограмма мен жанлы ауазды айтып тұрғанының айырып тұратын белгілі де, бәрі жанлы ауазды мен фонограмма бәрі айырып тұрады. Көбірек қызметлерді сіз жалы ауазды айтасыз. Біз жалы ауазды айтамын. Демек жалы ауазды айтудың тәріптарысыз. Жалы ауазды айтудың тәріптарысыз. Базы бір қосықшыларымыз со жалы айтудан көре, со фонограмманы жақсы көре. Енді фонограмма айтылатын уақыт болады. Мен өзім айтпаймын емес, айтамын фонограмма. Енді бір кезлер тамақ шашып, концерттерде, енді өзім андай бір қорқасаң фонограмма айтқан мақұлау деп фонограмма айта басаң, мәселен тойларға барсаң, неге барсаң, тамағын ауырып тұрған уақытта живой айтып, адамдарды шаршатқанда фонограмма айтып берген тәуір деп ойлаймын. Лекін сол жалы айтқанда сол қосықшыны жауапкершілікке үйретеді, да? Жауапкершілікке үйретеді, хамде өз үстінде тынбай ізленуді сол қосықшыдан талап етеді. Жалы айтудың өзінің де бір талаптары бар. Хамде қосықшыны сол жоғары шоққыларға өрлететін де сол жалы ауаз болса керек. Мен мәселен жаңа айтып отқаныңыздай жауапкершілікке растанып үйретеді.
со концерттерме жиба айтым керек, жиба айтым керек, тамагыма сакталым керек. Со осуга барып кайта музыканттарга, музыкант агаларыбыз бар. Со агаларга барып, ага навасы бир тайланып керек, навасы бир көрүп керек. Өзүң үчүн жоопкерчилик жактары прямо көп да. Жүдө көп. Себеби баарыбыр фонограмма сол косукчуну бир эринчек кылып коёт, наверное. Фонограмма эринчек кылат, растанам. Ар кайым фонограмма аз номер мышанын деп сен калады. Сен тура берсең, болот запись болуп тургандай, кыямасың. Сахнанын катталында туруп, маселен, жалпы айтатын болсаң, даусун сазлап, башка катталдар адамдар менен ошо сүйлөшпөй турат деп. Эмеже, тилент турасың ба баарыбыр? Қорқыныш болады да бәрі бұрын. Жауапкершілік жүйде күшілі болады. Сол Саламат Қалибековті, мәселен, біз сізді қосшы сұхбатында білеміз, тамаша көйлерді қосшы сұхбатында біледі. Саламат Қалибеков шаңырақта қандайсың? Әкем бар, анам бар, туысқан інім, қарындасым бар, екі қызым, жұпты қалалым мен. Шоқсыз ба? Енді. Үйде. Әр кезде, енді шаршаған уақытлар бар, туысы, демалуға әрекет етесің. Бұл кездер. Көбінше бірақ шоқ болып жаңағыдай өзім қызларыммен, інімнің балалар қыздары бар, солармен көбінше кіттай балалармен ойнаған. Күйеулерін көтеріп. Күйеулерін көтеріп, бір бірімізбен ойнап, әзілдесіп, сөйтіп үйде сондай ма. Енді сіздің сол, мәселен, ата-анаңыз қосықшы емес, лекін перзентлеріңізде бұны сондай көркем өнерге болған қызығушылық қайда бізде? Енді бірақ енді аз үлкен қызым үшінші класқа өтіп жатыр. Кішкентай қызым елесі десетті. Бірақ олар да елі көркем өнерге деген дегенді сезбедім. Бірақ олар қандай. Егер олар қосықшы боламын дегенде, сіз рұқсат берер ме едіңіз? Омай қош ләжі болса деп айтамын бірақ. Себепсіз қиыншылық тарифлерін білесіз, көргенсіз. Дұрыс. Сол ләжі болса қосықшы қылмаудың тарифтарынан. Енді келін, мақсатларыңыз хақында сөйлеп өтсек, қандай мақсаттар бар? Енді мақсатларым Айбек алдын айтқандай концерт құлақ әлесе, концерттің. Енді сол мақсатқа бір ерсем деп ойлаймыз. Себебі 2-3 жылдан бері концерттің несі режелестіріледі, қалып кетеді, режелер қойылады, алып осы жыл керек болса күнан белгіленді. Ода да қалып кеттіңіз. Құдай қаласа сол бұйырса, сол концертті беру халқымызға, концерт ұсыну мақсатында мен сол концерттің үстінде көбірек тайлықлар болып жатыр. Сол бұйырса сол концерт беремін деп ойлаймын. Әлбетте ықыласпен тілеріңіз асығыслық пенен күтеді, лекін қалып қоймаудың тәріптері. Құдай қаласа бұл жерде қалмау керек. Саламат, жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Әлбетте сол ықыласпен тілеріміз деп жатырсыз, мен де сіздің бір ықыласпен тілеймін сіздің. Кейінгі жастар ба, қосықларыңыздан көп тыңдаймыз. Жаңағы жігіт уақытым, менің жігіт уақытым, сенің қыз уақытым, оны тыңдаймын. Жаңағы сұлуым, менен ұзақласып кеттің. Барлық қосықларыңызды дерлік тыңдаймын. Сондай ықыласметтеріңіз көп болсын. Рахмет, сау. Концерт шүлгенместер батырса, режелестер батыр. Концертіңіз ықыласметтерге толы болып, сізді қолдап-қотлап тұрғай. Рахмет, сау. Қымбатлы уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін және бір мәрте рахмет. Шаршамын, әмме уақыт халықтың іздет үрметі сізді тәрк етпесін дейміз. Рахмет, сау болу. Өзбекстан мемлекеттік жаһан тілдері университетінің англис тілі факультетінің 4-ші басқыш студенті Шахзада Базарбаева. Шахзада, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет, қош көрдік. Демек, Шахзада, қазіргі уақытта демалысқа келдіңіз. Оқуларда қандай жаңалықтар болды? Сол 2016 жылы Өзбекстан мемлекеттік жаһан тілдері университетіне кірген болсам, міне көзді ашып жұмғанша дейміз ғой. 4-ші курс болдым. 4-ші басқышта оқып жатырмын. Енді сентябрьден бастаймыз, нәсіп етсе. Сол 3 жылдық оқу дауымды арқаға қарайтын болсам, көп қана жетістіктерге ерсіген екен мен. Сол үшін енді расын айту керек, біздердің университетімізде тек қана Қарақалпақстанның яки болмаса өзімізге жақын уәлаяттар емес, һәмме уәлаяттан ең білімді студенттер жиналған да. Енді олардың арасынан топты жарып шығу бәрібір қиыншылық тудырады. Бірінші курстан бастап ілмей басшы таңдап алып өзіме
темасын алып, ілми мақалалар жаза басладым. Екінші курстың соңына шекем 83 ілми мақала һәм тезистер шығарып, солардан 20-дан астам халықаралық топламаларда жарыққа шықты. Һәм солардың нәтижесінде екінші курс жыл жұмағы бойынша 2017-2018 оқу жылы дауамында Науаи атындағы мемлекеттік стипендияның иесі болып, жоғары оқу орнына, яғни магистратура басқышына қатарынан алдым, студент болып бақытты мәссәр болдым. Өзбекстан мемлекеттік жаһан тілдері университетіне де имтиязлы рәвіште имтихандарсыз оқуға кірген болсам, мен магистратура басқышына да имтиязлы рәвіште оқуға қабыл етілдім. Һәм алдына қойған және бір мақсат, сол магистратурада оқып жүрген уақытта да не себепті президент аттылы мемлекеттік стипендияға тапсырып, докторантура басқышына да имтиязлы рәвіште кіру ниетім бар. Әлбетте, оған да жетсіз деп ойлаймыз. Осы күнге шекем өзіміздің университетімізде ингліз тілі екінші факультетінің деканы Полат Амановпен біргелікте компетенция бойынша мақалалар жарыққа шығарып келген едік. Һәм 4-нші курс басқышқа өтуден алдын бізде украиналық оқытушымыз бар. Сол украиналық ұстазымыз Валентина Ивановна соменен біргелікте мектеп жасындағы балаларға шет тілдерін үйретуде онлайн компьютер ойынларының рөлі һәм Ахметі деген тема бойынша өзімнің диплом жұмысымды жазу ниетім бар. Шахзада, сіз де сол социал тармақтарында көп қосықтарыңызды оқимыз да, сол тамаша көлеріңізге өзіңіздің қосығыңызды оқып берсеңіз, айтып. Енді көпшілік орынларда менен сұралатығыны бұл ең соңғы жазған қосығыңызды айтып берің деген сұрау көп беріледі, бірақ расын айтсам, ең соңғы жазған қосықтарым көбінесе есімде қала бермейді. Енді қазір менің сол Ташкент қаласына оқуға кетесің деген хабарды ескен уақытта жазған қосығым, һәм көп мәрте телеэкранлар арқылы бұл қосықты оқығанма, Нукс хақында қосықты оқып беру ниетім бар. Сапар шегіп шықсам, егер шәһәрге, Нуксіме тез де қайтқым келеді. Қарақалпақ еліне жеткен мәхәлде Нуксім деп дауыслап айтқым келеді. Мейлі бір сағатқа кетсем егерде, сағатым жылларға ұласып кетер. Туылған жеріме жетсем егерде, қабарған кеуінім гүл ашып кетер. Мені әлпештеді әзіз отаным, сонлықтан отан ұшқыменен күйемен. Жері дұзлы, суы шорлы болсын бәрбір, Нуксімнің шаңғытлы, хауасында сүйемен. Түретушілеріңізге табысылар тілейміз, бұнан да бір қалқымыздың жүрек төріне орын алатұғын қосықларды шығаруыңызға тілектілік білдіреміз. Шағзада, сіз Англис факультетінде оқып жатырсыз, Англис тілі факультетінде. Бұл тілге болған қызығушылығыңыз негізі қашаннан басланды? Мектеп дәуірінде өзі бізге қанегелестірілген сабақлар өтіледі тұғын еді, ынталғалар мектебінде бізге. Сонан бастап қызығушылықларым оянған, бірақ мен ингліз тілі бағдарына тапсырама деген ойым жоқ еді. Мен журналистика тәлім бағдары бойынша оқуымды дауам еттіремін деп ойлай тұғын едім. Бірақ бір күні ұстаз Шарап Уснатинов пенен бір ұшырасып қалған уақытымызда қайсыңға тапсыра жақсаң деген уақытта өзі маған мәслихат берді. Қарақалпақстанның журналистикасын рауаждандырған келсе, ингліз тіліне тапсыр. Сөйтіп Қарақалпақстанға қайтып келгеніңнен кейін сол телеэкранлар болсын, яки болмаса радио программалары болсын, соларда ингліз тіліне арналған көрсетулерді, радио эфирлерде бар. Қандай бір жақсы жаңалық болған болар еді деп пікірін айтты. Маған бұл ұнады. Сонан кейін ингліз тілі бағдары бойынша құжаттарымды тапсырдым. Һәм бүгінгі күні еш те налымаймын. Себебі ингліз тілін білген үшін, мәселен, дүние есіктері ашық бізге. Осы жылы 3-ші курс шумақларына көре бізде IELTS сертификаты деген болады, халықаралық сертификат. Соны қатынасып, жақсы бал алуға ерістім. Һәм не себепті 4-ші курста біздің университетімізде грантлар көп, сол грантлардың біріне тапсырып, сол халықаралық тәжірибе алмасуға да барып, сол теңдестерімен пікір алмасып келу ниетім бар. Қайсы мемлекеттерге баруды қалайсыз? Қайсы мемлекеттерге? Хазірде өзім университетте оқып отырған екінші тілім бұл француз тілі. Мен Парижге бару жүрде һәм жақсы көремін, һәм соның үшін қазір күнде француз тілі бойынша жақсы оқып отырмын деп айтсам болады енді. Олар менен еркін сөйлеп алып бару мақсатында Парижге, Лондонға бару ниетлерім бар. Инглиз тілін толық білесіз, енді француз тілін үйреніп отырсыз. Қайсы және тілдерді үйренбекшісіз? Мен өзім қалайтын тілім бұл корей тілін жақсы көремін. Олардың бір сөйлеулерін естісем, бір адам өзіне тартады. Мейлі оның тілін түсінбейсіз, бірақ олардың бір мимикалары өзі инсанды тартып алады. Соның үшін бұл тілді үйренуді қалаған болар едім. Келешекте мүмкіншілігім болса, әлбетте үйренемін. Тілді үйрену үшін сол адамнан қанша уақыт талап етіледі? Міне, сол жоғарыда айтып өткенім, мен 1-ші курстан 3-ші курсқа шекем ілми басшыменен үйренген тема, міне осы болды да. Яғни компетенция дегенде сол тілді үйренуге ұқыптылығын тексеріп білу. Ең бірінші нәубетте мен ойлаймын, сол тілге болған инсанның қызығушылығы болу керек. Ол мәжбүрлеп еш нәрсеге ерсіп болмайды. Қызығушылық болса, мысалы үшін сіз кинофильмдер көріп, олардың
жазулар менен чыгып турады. Соларды көрсөңүз, эки болмасам кошулар эстесеңиз, китаптар окусаңыз хаммеси пайда береди. Хам биздердин эң көп эрискен жетишкендиктерибиздин бири университетибиздин четтен келген окутуучулар көп. Энди мисалы үчүн азыр биз башка мамлекеттин инсалары менен сөйлөшүп отурсак, эмне тез сөйлөйсүз деп айтат да бизге. Энди олар биздин көзүмүзчө тез сөйлөгөнү, бирок биздер аны угуп алуубуз керек. Себеби алар экинчи мартебе такрарламайды өзлөрүнүн сөздөрүн. Сонун үчүн да көбүнесе сол native speaker-лер деп айтылат. Инглиз тилинде сол жергиликтүү сол тилде сөйлөшүүчү инсалар менен сөйлөссөңүз, сөйлөтсөңүз көплөп плюс тараптары бар. Сизде жүздө көп жетишкендиктерди көрүп отурупбуз. Бунун менен биз жүздө мактанабыз. Каракалпактын кызы ушул даражада үлкен жетишкендиктерге эрисип аткарганлыгынын өзү ушул каракалпакстандыктар үчүн үлкен бир кубаныч жана мартебе болсо керек. Кандай максаттарды алдыңызга койдуңуз эми? Рахмет. Эң биринчи койгон максатым токтоп калмоо керек. Шаазада Алдыгапаз, саған көпшілік сенім білдірген, саған үлкен мемлекеттік сыйлық берілген, бұны ақылауым керек. Тоқтап қалмау керек ең тек арғысы. Алдыңа мақсат қойылса, өзі жол ашылып кете береді дейді ғой. Соның үшін алдымда мақсатым бар. Сол магистратура басқышын бітіргеннен кейін жоғарыда айттым. Докторантурада оқып, мүмкін докторлық жұмысларын жақлап кетуім мүмкін. Хам ең тек арғысы өзімнің таңдаған жөнелісім бойынша жетік қанеге болу. Ол тек қана диплом алу үшін оқымауым керек. Ол алғанда білім үшін, ертеңгі келешегім үшін қазірден өзімнің тырнақтасымды қойып баруым керек деп ойлаймын. Уақыт сіз үшін не? Уақыт бұл сол халық айтқандай зымырап өтіп отырған дария. Артқа қайтарып болмайды. Сол уақыттан пайдаланып қалдыңыз ба? Пайдалансаңыз, әмме нәрсе әмелге асуы мүмкін. Көп есту керек, көп сөйлегеннен көре. Жас үлкендердің кәпілерін көп тыңдау керек. Бәрібір айтады ғой, сіз өзіңнен бір киім алдын тоздырған адамның пікіріне құлақ салды. Тыңдаудың өзі де талант дейді. Тура. Шағзада осы жерде көп есту керек, көп тыңдау керек, көп оқу керек деген пікірді айттың да, ақиқатында да сіз нақыл мақалаларға қай дәрежеде ітібар қаратасыз? Нақыл мақалаларға менің кішкентай уақытымнан бастап кемпір апам нақыл мақалалар менен тәрбиелегенде, әрбір сөз айта тұрған уақытта нақыл мақалалар араласатын болған. Ең көп қолданылатыным бұл ата-ана туралы. Қолатын һәм дос душман хакында айтылатын нақыл мақалалар көп болайм өзімнің кабымның арасында һәм жақсылық пен жамалық менің бірінші орында тұрған нақыл мақалаларым есепланады. Бекарға бұл сұрауды бермедім, себебі біздің көрсетуімізде сөз қадірі деген рубрикамыз бар. Бұл сол нақыл мақалаларды замандастарымызға тереңнен үйрету мақсат етілген. Зұлқұмар Қалбаеваға сөз нөбетін береміз, соң әлбетте Шахзада менен сөйлесуімізді және дауам еттірсек болады. Мархамат, тамашалаймыз. Ассалам алейкум, азиз сөз қадыры рубрикасының ықыласпентлері. Бүгін біз Нукс Дихан базары алдында Қарғалпа халқының нақыл мақалаларынан үзінділер келтіріп, замаласларымыздың нақыл мақалалар бойынша білімдерін сынақтан өткермекшіміз. Әлбетте, мақсатымыз Қарғалпа халқы ауызекі дөретпелерін бүткіл замаласларымызға таныту, қала берді нақыл мақалалардың жәмиетімізде тұтқан орнын асыру. Әлбетте, сіз де экран алдына жақын отырың, һәм бүгінгі тақтайшамыздан орын алған нақыл мақалалардың ізін дұрыс тауып өтіруге әрекет етіп көрім. Демек, бүгінгі ойынымызды басылаймыз. Ассалам алейкум, бұл жерде Қарғалпақ нақыл мақалалар берілген. Мен нақылдың басын айтаман, ал сіз болса ізін дұрыс тауып өтіресіз. Дайынсыз ба? Ала, дайынмын. Онда, бірінші нақылымыз шымшық сойса да? Қасап сойсын. Екінші нақыл түсі келіспегеннің? Түсі келіспейді. Үшінші нақылымыз діннен шықсаң да? Еліңнен шықпа. Рахмет, сау бол. Шымшық сойса да? Қасап сойсын. Түсі келіспегеннің? Түсі келіспейді. Діннен шықсаң да? Діннен шықсаң да деген? Я оны білмедім. Рахмет, сау бол. Шымшық сойса да? Қасап сойсын. Екінші нақылды оқиман, түсі келіспегеннің? Үсі оңбас. Қандай? Үсі оңбас. Діннен шықсаң да, есткеміз бі? Елден шық. Рахмет, сау болын. Шымшық сойса да? Қасап сойсын. Түсі келіспегеннің? Түсі келіспегеннен кеңес сұрама. Діннен шықсаң да? Онысын онша білмейді. Шымшық сойса да? Қасап сойсын. Түсі келіспегеннің? Үсі келіспеген, үсі келіспейді. Демек, үшінші нақыл, діннен шықсаң да?
білмедім. Рахмет. Шымшық сойса да? Қастап сойсын. Түсі келіспегеннің? Түсі келді. Ісі келіспейді. Үшінші нақыл, діннен шықсаң да? Елден шықпа. Рахмет, үт баршын, сау бол. Бірінші нақыл, шымшық сойса да? Қастап сойсын. Түсі келіспегеннің? Түсі келіспегеннің, ісі келіспес. Діннен шықсаң да? Еліңнен шықпа. Рахмет, сау бол. Бұл ойнымыз арқалы соны көруімізге болады. Қарағалпақ халық ауызекі дөретпелері Қарағалпақ халқы үшін үлкен ахметке ие. Әлбетте, қар бір ойнымыз арқалы біз міне осы халық ауызекі дөретпелері соның ішінде нақыл мақалардың үлкен ахметке ие екелігін біліп аламыз. Бүгінде замаласларымыз бүгінгі ойнымызға белсене қатынасып, нақыл мақалардың ізін дұрыс дауым еттіруге қарекет етпекте. Демек, замаласларымыздың қызығушылығын міне осы бүгінгі ойнымыз арқалы біліп алуымызға болады. Қар бір ойнымызда қатынасып отырған замаласларымыз қарағалпақ нақыл мақалаларын еледе үйренуге, оларды күнделікті тұрмыста жиі пайдалануға қарекет етеді. Сіз де рубрикамыздың қар бір санын көріп барын, қарағалпақ нақыл мақалаларын қар күні пайдалануды үрдіс етің. Келесі рубрикаларымыз арқалы дидар көріскенше, сау саламат болу. Бұл нақыл мақалалар әлбетте бұл ата бабаларымыздың басынан өткен, өздерінің бір кешірмелері, сол бір жағынан біздер үшін насихат болып есептеледі. Әлбетте, қазір мен де бұл рубриканы көріп, расы өзімде бір қуаныш сезімін түйдім. Адамдардың бір өзінің сол мысалы үшін соны қалеп, соған жауап бергісі келіп, талабан болып отырғанын көріп, инсан бәрі қуанады екен. Енді Шахзада күніне жүдә жақсы пікірлестік, сөйлестік. Сіздің жетістіктеріңіз сізге куә болды. Біздің телетамаша көрерменіміз де сізді көріп, расын айтқанда жүдә қуанды. Қарағалпақтың сондай бір мәрт қызы бар екен. Біздің сондай бір осы жасларымыздың дәуір мен тең қадем атауына үлкен жетістіктерге тика жаратады деп. Өзіңіз қатарлы жасларға, теңдестеріңізге, енді осы жаңа өмірге қадем атып отырған замаласларымызға қандай тілектерді, мәслихаттарыңызды берген болар едіңіз? Қазір заманның талабы болған, сол кітапларды көп оқып баруды мәслихат еткен болар едім. Кітапта хикмет көп, оның ішінен жақсылықларды табасыз. Ол сізге дос болады, сырыңызды сатпайды, сізге керек жерінде мәслихат береді, қолқанат болады, уақытыңызды бекарға өткізбейді құласы. Соның ішінен кітаппенен дос болды мәслихат етемін. Һәм һәрбір достыма, әрбір теңдесіме сол өтіп отырған әрбір күнде жақсыдан жақсы жаңалықлар болуын тілеп қаламын. Себебі Қарағалпақ халқы жасларына үлкен үмітлер күтпекте. Һәм қанайда енді әрбір теңдесіміз сол халқымыздың мақтанышы болып, тек қана Қарағалпақстан, Өзбекстанда емес, сол дүния сахналарында қарағалпақ тілінде, өзбек тілінде һәм дүния тілдерінде беймәлел сөйлеп, біздің халқымыздың атынан бір үлкен хабарларды алып келсе, әрбір жасқа осындай табыстар тілеп қаламын. Сіз ингліз тілі факультетінде оқып жатырсыз, һәм француз тілін үйреніп жатырсыз. Осы қайсы тілде бір жақсы тілектерді білдірген болар едіңіз? Ингліз тілінде тілеген болар едім, бірақ оның алдын менің сол ингліз тілі хақында пікіріңді білдір, екі болмасам, басқа да мәслихатты айтқан уақытта сол өзім еріскен сыйлықтың иесі Зульфия ханым, Исраеваның қосып қатарлары бар ингліз тілінде, соны айтқан болар едім. Thank you for respect, for warm emotion. In fact, you are my son, I am Senreis. Be always happy, free full of devotion. I am Uzbek Zulfia, I am blessed with grace. I wish you all the young leaders only good luck. Рахмет, үлкен мінетаршылығымызды білдіреміз. Студиямызға уақытыңызды жаратып келгеніңіз үшін. Жетістіктерге ерсе беруіңізге тілектестік білдіреміз. Әлбетте, халқымыз сізден үлкен үмітлерді күтіп отыр. Рахмет. Әрбір күн жаңалықларға толы. Себебі бұны біз елімізде болып отырған әртүрлі жаңалықлардан білсек болады. Әлбетте, бізді Наргиза Балтабаева өзінің жаңалықтар рубрикасыменен күтіп тұрды. Мархамат, Наргизаға берсек, соң көрсетуімізді давам еттірсек. Демек, интернет хабарлары рубрикасыменен көрсетуімізді давам еттіреміз. Әлбетте,
Ілім, пан, техника, тез патпенен рауыжланып отырған бұл дәуірде күнделікті тұрмысымызды социалық тармақларсыз көз алдымызға келтіре алмаймыз. Ал заман менен теңбе-тең қадем таслау үшін болса, ең соңғы жаңалықлардан хабардар болу талап етіледі. Ассаламу алейкум, эфирде интернет хабарлары, студияда Наргиза Балтабаева. Демек, рубрикамыз арқалы социалық тармақлардағы ең соңғы хабарлар менен сіздерді таныстыруды давам етеміз. Ташкент қаласының Мұрабат районындағы Нөкіс һәм Тарас Шевченко көшелерінің кесіліспесінде Қарақалпақ халқының классик шайыры Бердақтың естелігі орнатылды. Естеліктің асына Қарақалпақ халқының ұлы шайыры Бердақ Арғабай ұлы деп жазылған. Естеліктің рәсми ашылу мәресімі болса, Қарсезілік байрамының 28 жылыға қарсаңында өткерілуі белгіленген. Мойнақтан және бір хошхабар Қарақалпақстандағы аралық кәнінде табиғи газдың бірінші ағымы алынды. Жаңа кән Мойнақ районы аймағында жайласқан, ондағы бірінші үзілу құдық тереңлігі 3910 метрге жетеді. Сынау ісілерінің нәтижесіне бола жаңа кәнде суткасына 700-800 мың кубометр мұқтарындағы табиғи газ алынған. Айдаулет Қаниязова Украинаның арқа шығысында жайласқан Суми қаласында Суми мемлекеттік университетінің халықаралық медицина институтын 6 жыл оқып, шпакерлік дипломы менен қайтып келді. Естелік өтеміз, Айдаулет Суми мемлекеттік университеті медицина институтын Өзбекстаннан ең біріншілерден болып бітірген студент. Социалық тармақларда көпшіліктің қызығушылығына себеп болған және бір хабар. 78 жасылы абутерент оқу үшін хүжет тапсырды. Ташкент мемлекеттік аграр университетінің Термес филиалына 1941 жыл 13 апрельді туылған пұқара Маматқұл Бердіәлиев хүжет тапсырды. Маматқұл Бердіәлиев келешекте жоғары білімге ие болып, көп жылдар халқымызға қызмет ету һәм азық-ауқат қауіпсіздігін тәмінлеуде өз үлесін қосуды ниет еткен. Есептеп өтеміз, бұдан алдын 78 жасылы абутерент Темір Халиқов Ферғана мемлекеттік университетінің күндізгі бөлімінде оқу үшін хүжет тапсырған еді. Жоғары һәм орта арнаулы білімлендіру министрлігінің мәліметі білдіруінше, осы жылда республика жоғары оқу орындарына абутерент сипатында тізімге алынып отырған 50 жастан жоғары бұқаралар саны көпшілікті құрамақта. Бұған себеп осы жылдан бастап жасқа тиісті шектеулердің алып тасталғандығы көрсетіледі. Сіздерге жеткермекші болған интернет хабарларымыз міне осылардан ібарат еді. Келесі рубрикаларымыз арқалы ең соңғы хабарлармен сіздерді таныстыруды давам етеміз. Біз бүгінгі көрсетуімізді давам еттіре беруіміз мүмкін, бүгін әлбетте біздерге ажыратылған уақытта өзінің жұмағына жетіп қалды. Соның үшін де біз сіздерменен қоштаспақшымыз, лекін келесі эфирде және дидар көрсікенше дейміз. Әр біріңіздің шаңырақларыңызға амалық, өздеріңізге сау-саламатлық тілейміз, жақын инсаларыңыздың мейхір мұхабаты сіздердің ешбіріңізді тәрк етпесін дейміз. Сау болыңыз, әзізлер. Аман болыңыз.